Түркістан облысында бидайдың 95% орылды. Арпа толық жиналып, астық қамбаға құйылды. Мамандар күн қолайлы болса, алдағы 5 күнде егін орағын толық аяқтаймыз деп отыр. Биыл өңір диқандары 282 мың гектар алқапқа дән екті. Оның 227 мың гектары бидай, қалғаны арпа. Егін бітік шығып, диқандар егіс алқабының әр гектарынан орта есеппен 25 центнерден өнім алды. Қазір барлық күш Түлкібас, Бәйдібек, Төлеби аудандарына жұмылдырылған. Таулы жер болғандықтан мұнда егін басқа аудандарға қарағанда кеш пісетті, дейді мамандар. 282 мың масақтан дақылдан бүгінгі есебіміз бойынша 667 мың тонна өнім жиналып, бұл өткен жылмен салыстырғанда артық өнім жиналып отыр. Жалпы 282 мың гектардан есебіміз бойынша 706 мың тонна болжамдық өнім жинаймыз деп жоспарлап отырмыз.